Гардиан газеті жариялаған мақалада Иранның әскери әуе күштерінің Пентагонның ақпаратымен Ирактың шығыс бөлігіндегі ислам мемлекетін бомбаның астына алған айтылады. Дегенмен Тегеран бұл ақпаратты теріске шығарды. Ирактың Диала провинциясына әуеден шабуыл жасағаны туралы хабар Вашингтондағы Пентагоннан келіп жетті. Бұл шабуыл ислам мемлекеті Ирактың Мусул қаласын жаулап алғалы бері жасалған алғашқы қарымта деп жазады басылым. Ал контр-адмирал Джон Кирби мен Пентагонның баспасөз хатшысы Иранның бұл әрекеті ақшпен келісілмегендігін айтады. Вашингтонде журналистермен өткен кездесуде Кирби арадағы қарым-қатынас өзгерген емес, әрі ақшта бұрынғыша ирандықтардың әскери шараларын бақылауына алған емес деп мәлімдеді. Дегенмен ирандық тарапта үнсіз қалмады. Ирактағы ислам мемлекетіне қарсы жасалған әуе шабуылдарына Иранның ешқандай қатысы болған емес. Сондықтан Иран елінің Америкамен байланысы болғаны туралы ақпарат атымен қате. Жоғары лауазымды ирандық шенеуніктердің бірі осындай мәлімдеме жасады. Иранның ислам мемлекетіне қарсы күрестегі рөлі ақштың мемлекеттік хатшысы Джон Керридің төрағалығымен Брюссельде өткен саммитте кеңінен талқыланды. Саммитте сөйлеген сөзінде коалиция күштерінің ислам мемлекетіне ауыр соққы бергенін айтқан Керри содырлармен күрестің ұзақ уақытқа созылатынын жасырмады. Лондон үкметі дизайнер Джон Хезервиктің жаяу жүргіншілерге арналған көпір құрылысының жобасын мақұлдады деп жазады Bloomberg. Жоспар бойынша құрылыс жұмыстары алдағы жылдың екінші жартысында басталуы тиіс болатын, ал нысан 2018 жылы пайдалануға беріледі. Джон Хезервиктің нұсқасын Британ астанасының көлік басқармасы Transport for London мекемесі бірден құптады. Берілген тапсырма бойынша жаяу жүргіншілер көпірінің құрылысы Темза өзені арқылы өтіп мегаполистің солтүстігі және оңтүстік бөлігін байланыстыруы тиіс. Бірақ қиялының ұшқыр екендігін көрсеткен Хезервик Лондонның ежелден қалыптасқан дәстүрін ескере отырып, бұл өткелді жасыл баққа айналдырмақ болды. Жасыл желегі жайқалған жаяулар көпірінің құрылысының құны 18 миллион еуроны құрайды. Бұл қаржының 5-тен 1 бөлігі Астананың көлік қорынан бөлінеді. Сонымен қатар жеке демеушілер де мәрттік танытып отыр деп жазады басылым. Ғалымдар алып қара шұңқырдың аумағын өлшеуге кірісіп кетті. Оңтүстік Еуропалық обсерваторияның ғалымы Тимоти Дэвис бастаған зерттеушілер тобы Nature журналында ғалымдардың NGC 4526 галактикасындағы алып қара шұңқырдың көлемін есептеуіне мүмкіндік беретін жаңа әдістемені ұсынды деп жазады Frankfurter Rundschau. Зерттеу нәтижелеріне сүйенсек, бұл шұңқырдың массасы 0,5 миллиард күннің салмағына тең екен. Астрономдар қара шұңқырдың айналасындағы молекулярлық газдың қозғалысын таразы ретінде пайдаланыпты. Газ бұлттарының қозғалысына қарап, қара шұңқырдың тартылыс күшін есептеуге болады. Осы көрсеткіштерге сүйене отырып, оның салмағы анықталған екен. Астрономдар жұлдыздардың қозғалысын немесе оларға жақын жердегі ионды газдарды пайдаланып, қара шұңқырларды осыған дейін де зерттеген. Алайда бұл тәсіл галактиканың тек белгілі бір түріне ғана қолданылады. Молекулярлық газды бақылау арқылы өзге де галактикаларды зерттеуге қол жетті деп жазады мақала авторы. Атакама Large Millimetre Array халықаралық телескоптары жаңа әдістеменің көмегімен қара шұңқырлардың салмағын небары 5 сағаттың ішінде анықтай алады. Ит адамның досы, бірақ төрт аяқты салпаңғұлақтар біз ойлағаннан да ақылды болып шықты деп жазады немістің Фокус басылымындағы мақаласында Лиза Кляйне. Тілшінің бұлай жазуына ғалымдардың пікірі түрткі болған екен. Орташа есеппен әрбір ит кем дегенде 165 сөзді түсінеді. Бұл аздай 5-ке дейін санай алады. Тіпті қарапайым арифметикалық есептегі қателікті анықтауға бейімі бар. Осы қабілетіне қарап адамның төрт аяқты досының ақыл ой деңгейін 2-2,5 жастағы сәбимен салыстыруға болады. Бұл америкалық психолог әрі белгілі итбегі Стэнли Кореның пікірі. Ғалымдар иттер мен балалардың сыртқы дыбыстарды қалай қабылдайтынын анықтады. Сонымен қатар олардың көру қабілеті мен жауап беру бейімі ескерілді. Кішкентай сәбилер секілді иттер де көрген білгенін жадына тоқуға өз, әрі еліктегіш келеді. Сонымен қатар қажетті іс-қимылдарды бұлжытпай орындайды. Дегенмен иттің иттік жасағаны үшін өкпелеудің қажеті жоқ. Бұл жөнінен олар маймылдардан да кемшін соғып жатады екен. Мысалы, Макс Планк институтының ғалымдары иттердің көз алдында тағамды 2 контейнердің біріне салады, кейін контейнерді басқа жерге ауыстырады. Осы тәжірибеге қатысқан маймылдар қай ыдысқа тамақ салынған тез тапса, иттер тамағын тауып жеуге бағытталған сынақта сүрініп тапсырмаларын орындай алмаған екен. Дегенмен иттердің көпшіл келетінін айта кету керек деп түйіндейді мамандар.